Астананың жаңа әкімі заңсыз базарлармен білек сыбана күресуге кірісті. Әсіресе атышулы Шанхай, Шарын секілдері сауда үйлерінің айналасындағы жабайы базарлар түгел қиратылмақ. Өткені 160-қа жуық сауда орны қызыл сызықтан асып кеткен. Ал осы базардың сүрлеуіне қарсы шыққан сатушылар күз келгенде қайда барамыз деп отыр. Айша Мейірбекова Шанхай базарында 6 жылдан бері киім-кешек сатып, нәпақасын тауып жүр. Енді әне-міне жұмысынан айырылады, өйткені сауда орны сүрілуі тиіс. Рыпы у нас у всех работает, барлығы. Налог барлық төленеді. Ал не үшін алу керек, білмеймін. Басқа да проблемалар жетеді ғой, біз балашағымыз бағып, нан жеп отқан жеріміз. Айша сияқты жеп отырған наннан айырлайын деп тұрған саудагерлер жетерлік, өйткені Астанадағы атышулы Шанхайдан бастап, Шарын, Алаш, Әмір секілді 5 ірі сауда үйінің айналасындағы қызыл сызықтан асып кеткен 160-қа жуық сауда орны бұзылады. Әрине бұған сатушылар наразы. Мәселен, мына дала базарында заңсыз орналасқан. Негізі бұл жерде көлік тұрағы болуы керек екен. Бірақ жабайы сауданың көркін қыздырғандар табысты орнымызды босатпаймыз дейді. Өйткені мұнда сауда нүктесінің ақысы арзан, әрі клиент көп. Бірақ жол бойында тұрғандарға орынды босатудан басқа амал жоқ. Өйткені ереже бойынша трассадан 45 метр радиустағы жер мемлекеттікі. Ал оны жалға беріп, қалтасын қампайтқан базар қожайындары да айыппұл арқалайтынын айта кетейік. Оның үстіне қалай болса солай қойылған контейнерлер елорданың көркін кетіріп тұр. Сондықтан ондағы сатушылардан бастап, донер, самса, дүңгіршектер мен дәмхана иелері де орындарын небәрі 3 күннің ішінде босатып үлгеруі тиіс. Неге үш күнде отырсыздар, оны түсінем. Екі апта бір ай беруге болушы еді. Ауа райының қазір білесіздер, күзгі уақыт, нараға заматтандыру жұмыстарын бастау үшін, асфальт төсеу үшін бізге қолайлы ауа райы қажет. Сондықтан да ең басты мақсат бізге мынау жауын шашын басталғанша дейін, күзгі салқын түскенше дейін тездетіп осы жұмыстарды атқарып тастау. Қазір заңсыз делінген сауда орындарын қирату жұмыстары басталып кеткен, ал аяғасты жұмысынан айырылғандарға басқа орын ұсынылып жатыр. Егер сатушылар оған көнбесе, күштеп қуылмақ. Айта кетейік, бұл елорданың сол жағалауын жалтырата бермей, қаланың шет-шетін ретке келтіруге уәде берген жаңа әкім Бақыт Сұлтановтың алғашқы шаруасы. Енді тура бір ай ішінде мұнда жабайы базар орнына автокөлік тұрақтары салынбақ. Досжан Маратұлы, Саят Тастанов, КТК.